Арма Терекурумен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Тоқтар ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. Өңір басшысы Құмар Ақсақалов солтүстік қазақстандықтардың сұрақтарына тікелей эфирде жауап берді. Солтүстік Қазақстан облысы егін ору науқаны басталысымен Маңғыстау өңіріне 1000 тонна жемшөп жеткізуді жоспарлап отыр. Өңірде жол бойындағы қызмет көрсету инфрақұрылымын дамыту мақсатында кәсіпкерлерге республикалық маңызы бар жолдардың бойындағы жер учаскелерінде құрылыс салуға және бизнесті дамытуға қолдау көрсетіледі. Түркменстанда Орталық Азия елдерінің басшылары бас қосты. Тарихы мен мәдениеті, дәстүрі мен дүниетанымы ортақ бауырлас елдердің талқыға салып, кеңесетін мәселесі аз емес. Себебі сан түрлі салада тоғысып жатқан мүдделерімізбен ортақ жобалар саны өте көп. Бес мемлекеттің президенттері игі дәстүр қалыптастырып, 2018 жылдан бері жыл сайын кеңесуге кездеседі. Бірінші бас қосу Қазақстан астанасында өткен болатын. Для Казахстана Туркменистан является стратегическим партнером. Түркменстан Қазақстан үшін стратегиялық серіктес. Ұзақ мерзімді ауқымды ортақ жобаларымыздың саны көп. Алдағы кездесулерде де екіжақты қарым-қатынасты нығайту бағытына баса назар аударамыз. Бүгінгі талқылау мен қабылданатын құжаттар мемлекеттеріміздің қарым-қатынасын нығайтуға жаңаша серпін беретініне еш күмәнім жоқ. Өңір басшысы Құмар Ақсақалов солтүстік қазақстандықтардың сұрақтарына тікелей эфирде жауап берді. Облыс тұрғындары жеке сектордағы тұрғын үйлерді бұзу бойынша кезекте тұрғындарға тұрғын үй қалай бөлінетіндігін, ауылдарда медициналық пункттердің жөндеу секілді бірқатар өзекті тақырыптарды көтерді. Бұл мәселелер қашан шешілмек? Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Тікелей эфирді өңір басшысы Құмар Ақсақалов алғашқы жарты жылды қорытындылаудан бастады. Алтайда облыста жалақы қоры 116 миллиард теңгені құрады. Зейнетақы аударымдарының сомасы 19%, салық түсімі 10,2% артты. Облыс бюджеті биыл өңірді дамытудың кешенді жоспарын іске асыру есебінен 406 миллиард теңгеге дейін ұлғайған. Солтүстік Қазақстан облысына республикалық бюджеттен қосымша 100 миллиард теңге түседі. Биыл 115 ауылды жаңартуға, түрлі жөндеу жұмыстарына 17 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражатқа 36 білім беру мекемесі, 9 денсаулық сақтау нысаны жөнделіп, 168 шақырым ауыл ішілік жолдар мен 174 шақырым су құбырлары ауыстырылады. Жыл соңына дейін өңірде 10 сүт кешен іске қосу жоспарланып отыр. Жалпы осындай 16 ферма салынбақ. Уәлиханов және Ақжар аудандарында 2 ет бордақлау алаңы пайда болады. Өңір басшысына келіп түскен алғашқы сұрақ ауылдық амбулаториялар мен фельдшерлік пункттер тақырыбында болды. Олардың көбі жылдар бойы жөндеу көрмеген. Ведем работу по ремонту объектов здравоохранения. Денсаулық сақтау нысандарында жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өткен жылы 23 нысан жөнделсе, биыл олардың қатарына 9 медициналық бекет қосылады. 2022 жылдан бастап өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуының кешенді жоспарына сәйкес ауылдық жерлерде 47 медициналық нысан салынады. Бұл фельдшерлік, акушерлік пункт, медициналық пункттер. Петропавл қаласының тұрғыны Марина Регер өңір басшысының храмзавод кентін абаттандыру және ондағы үйлерді орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосу жұмыстары қашан басталады? Подключение поселка Хромзавод. Хромзавод кентін орталықтандырылған жылту жүйесіне қосу мүмкін емес. Өйткені оның орналасқан жерінде магистральдық жылу трассасы жоқ. Балалар алаңына келетін болса, Кожвенный көшесі 1, 2, 3, 4 және 6 мекенжай бойынша балалар алаңдар орнатылады. Елді мекендер ішіндегі сапас жолдар облыс тұрғындары көтеретін басты мәселелердің бірі. Өңір басшысы атап өткендей, жыл сайын ауыл ішіне 150 шақырым жолға жаңа асфальт төселіп отыр. В текущем году работа проводится в 27 населенных пунктах. Биыл 27 елді мекенде ауылішілік жол жөнделеді. Келесі жылы 34 ауылды қамтимыз. Әр ауданның 2-3, әр аудандардың 4 ауылынан қамтимыз. Біз тек жаңа асфальтты төсеп қана қоймай, әлеуметтік саланы жақсартатын боламыз. Яғни мектептер, амбулаториялар жөнделіп, су мәселесі де шешімін табады. Аймақ басшысы әлеуметтік желдегі азаматтарды онлайн қабылдауды тұрақты түрде өткізіп тұратынына уәде берді. Жанбұтай Естайқызы, Анастасия Драняк, жаңалықтар қызметі. Өткен тәулікте елімізде індетті жұқтырудың 7769 жағдайы тіркелді. Оның 160-ы облысымызда анықталды. Өңірдің 145 тұрғыны жазылып шықты. Ковид жұқтырған 48 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Ауырғандардың 80%-ында дельта штаммы бар. Облыстық балалар ауруханасында 42 бала ем алып жатыр. Ковид жұқтырған балалардың ішінде аса ауыр жағдайлар жоқ. Жансақтау бөлімінде жатқан 3 әйелдің екеуінің жағдайы өте ауыр.
Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті дала күні атты дәстүрлі шара ұйымдастырды. Бұл жолы іс-шара онлайн форматта өтті. Жиын солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы тәжірибесі стансасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өндірістік жағдайында жаздың бидайдың, жаздың тритикалінің жаңа сорттарын және егіншілік технологиясын енгізу тақырыбына арналды. Онлайн конференцияға 1200 адам қатысты. Қатысушылар онлайн форматта дәнді және майлы дақылдардың демонстрациялық түрлермен ауыл шаруашылығы дақылдарын қорғау жүйесімен, ауыл шаруашылығы дақылдарының заманауи отандық сорттарымен және Астананан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ауыл шаруашылығы бойынша дақылдарды қорғау жүйелерімен танысты. Солтүстік Қазақстан облысы ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Мейрам Меңдібаев өз баяндамасында биылғы жылы солтүстік және орталық Қазақстан аграрийлері үшін басты мәселе құрғақшылық болғанын атап өтті. Осыған байланысты ауа райына тәуелсіз жақсы өнім алуға мүмкіндік беретін дақылдарда сорттар мен ауыл шаруашылық технологияларын дұрыс таңдау қажет деді. Засушливых условиях технология возделывания. Биыл аграрийлер тиісті бидай сортын таңдап, барынша өнімді артыруға бағытталған шараларды қарастырып жатыр. Мәселен, егінді өңдеу үшін берілетін триазол, абакус дәрілері қуаңшылық жылдарда мол өнім алуға септесет. Жапырағын құрғатпайды, масағын да көбейтеді. Ауыл шаруашылық дақылдарын өсіру технологиясын күз-қыс мезгілдерінде тиянақты түрде дайындау қажет. Солтүстік Қазақстан облысы егін ору науқаны басталысымен Маңғыстау өңіріне 1000 тонна жем-шөп жеткізуді жоспарлап отыр. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің брифингінде ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының өкілдері айтты. Сондай-ақ солтүстік қазақстандықтар қыстан қысылмау үшін шөптің ғана 850 мың тоннасы қажет. Осы күнге дейін оның 68% әзірленген. Облыстағы жем-шөпті даярлау жұмыстары жайлы келесі бейнесюжетте. Өңірде 390 мың ірі қара мал, 400 мың ұсақ мал және 103 мың жылқы бар. Қыстан қысылмай шығу үшін 850 мың тонна шөп, 793 мың тонна сабан, 765 мың тонна жемазық және 190 мың тонна сүрлім қажет. Қазірдің өзінде қажетті шөптің 68% жиналды. На предстоящий зимний период. Бағаға жүйелі түрде мониторинг жүргізіп отырмыз. Тұрғындарды арзан шөппен қамту мақсатында ауыл шаруашылығы жәрмеңкелері ұйымдастырылып жатыр. 250 шаруашылық қатысқан 29 жәрмеңке өтті. 881 тонна шөп сатылды. Тоннасы 15 мың теңге, 186 тонна жем және 42 тонна кебек саудаланды. Солтүстік Қазақстан облысында мұндай жәрмеңкелерде кебектің тоннасы 20-45 мың теңге, жемазық 40-50 мың теңгеден саудаланып жатыр. Бұдан басқа мемлекеттің қолдауын көріп отырған шаруашылықтармен меморандумдар жасалды. Олар ауыл тұрғындарына жемшөпті нарықтағы бағадан төменгі сататын болады. Сондай-ақ агроқұрылымдар пай есебінен де қамтамасыз етеді. Өз жұмысшыларында назардан тыс қалдырмайды. Шөбі шегін келетін өңір биыл ауа райына байланысты пішенді басқа өңірлерге сатпайды. Алдымен өңір қажеттілігі қамтамасыз етіледі. Маңғыстау облысына да осы себеппен әзірге көмек көрсетілмеген. Ағымдағы жылы ауыл шаруашылығының жаңалықшылары азыққа қажеттілік қамтамасыз ету үшін 135 мың гектар азықтық дақылдар егілді. Оның ішінде 107 мың гектар біршілік шөптер, бір жылдық шөптер, 11 мың гектар көп жылдық шөптер, 17 мың гектар астам жүгері. Мамандар облыс егін ору науқаны басталысымен Маңғыстау өңіріне 1000 тонна жем-шөп жеткізуді жоспарлап отыр. Бұған дейін бір вагон кебек жөнелтілген. Жанбұтай Естайғыз, Әділ Нұршанов, жаңалықтар қызметі. Өңірде жол бойындағы қызмет көрсету инфрақұрылымын дамыту мақсатында кәсіпкерлерге республикалық маңызы бар жолдардың бойындағы жер учаскелерінде құрылыс салуға және бизнесті дамытуға қолдау көрсетіледі. Солтүстік Қазақстан облысы бұл мақсатқа 11 жер телімі көзделген. 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап кәсіпкерлер бұл жер учаскелерін ала алады. Облыста республикалық маңызы бар жолдардың бойында 115 қызмет көрсету нысаны жұмыс істейді. Оның тек 66-сы ғана ұлттық талаптарға сәйкес келеді. Осыған орай облыс кәсіпкерлеріне 11 демалыс алаңы бөлінген. 2022 жылдың қаңтарынан бастап кәсіпкерлер Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалымен келісімшартқа тұрып, оларды пайдалана алады. Директор орынбасарының айтуынша, мұндай ынтымақтастықта артықшылықтар көп. Подписав меморандум
Это приведет к тому, что предпринимателю... Бізбен меморандумға отыру арқылы кәсіпкерге жеке кәсіпкерлік субъектісін құру әлде қайда жеңіл болады. Бұл автотұрақ пен басқа да құрылыстарға жұмсалатын шығындарды азайтады. Біз кәсіпкерлерді ынтымақтастықта жұмыс істеуге шақырамыз. Сондай-ақ мұндай ынтымақтастықтың тағы бір артықшылығы филиал демалыс орнының күтімімен өзі айналысады. Аумақты қоқыстан тазарту, қыста қар тазалау жұмыстарын атқарады. Қазіргі таңда республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының бойында 4 санитарлық гигиеналық пункт жұмыс істейді. Соның бірі Покровка ауылында орналасқан. Предложение поступило с Казавтожола. Қонақ үй маңына санитарлық гигиеналық нысанды орнату туралы ұсыныс Казавтожолдан түсті. Нысан құрылысы мемлекеттік бағдарлама бойынша жүзеге асырылды. Тұрғындардың көңілінен шығып жатыр, өткені тегін қызмет көрсетеді. 11 демалыс орнының біреуін алу үшін қаз.кз веб-сайтында қазмобайл қосымшасы арқылы онлайн режимде немесе 33-45-94 телефоны бойынша өтініш беруге болады. Были внесены изменения в закон о туристской деятельности. Биыл сәуірде туристік қызмет туралы, оның ішінде кәсіпкерлік субъектілеріне қолдау көрсету туралы заңға өзгерістер енгізілді. Қызмет көрсетуші субъектілерінің құрылысының 10% шығыны өтеледі. Қазіргі таңда 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енетін ережелер әзірленіп жатыр. Биыл жол бойындағы қызмет көрсетуді ұлттық талаптарға сай жүзеге асыру мақсатында Келлеровка ауылындағы Қазмұнайгаз жанармай құю бекетін қайта жаңарту жоспарланған. Кішкенекөл ауылындағы 2 дәмхана, тамақтану пункті мен қонақ үй кешенінің құрылысы аяқталады. Аяулым Жолмұханова, Мадина Нуркина, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Облыстық және қалалық полиция ведомствосының криминалдық полиция қызметкерлері интернет алаяқты қылмыстардың алдын алу мақсатында Инстаграмда ресми аккаунттар құрды. Киберполиция СКО және антифрауд 15 бұл полицияның жедел қызметінің аккаунттары мұндағы алаяқты қылмыстардың алдын алу мен ашуға қатысты материалдар жарияланады. Аккаунттар көктемде құрылды. Бүгінгі таңда мұнда 1600-ден астам адам тіркелген. Аккаунттың Инстаграмда құрылуының мәні солтүстік қазақстандықтардың басым бөлігі осы әлеуметтік желіні пайдаланады. Полиция қызметкерлері ұсыныстарды, жалған аккаунттар жайында ақпараттарды және алаяқты қылмыстардың алдын алу туралы бейнероликтерді осы аккаунтта жариялайды. Если вы решили приобрести товар на сайте объявлений. Егер сіз тауарды жарнама сайттарында сатып алуды шешсеңіз, тауардың орналасқан жері туралы ақпаратты мұқият тексеріңіз. Сатушыдан бейне шолуды сұраңыз. Егер сіз өзіңіз ойлық сайтында бірдене сатсаңыз, сатып алушы сізбен байланысып жеткізу қызмет арқылы тауарды сатып алуға дайын екендігін айтса сенбіңіз. Бұл сайтта ондай қызмет түрі жоқ. Интернетте қаржылық операцияларды жасауға асықпаған жөн, бұл онлайн алаяқтардың құрбаны болудан сақтандырады. Төлемдерді растау түймесін баспас бұрын сіз ойлануыңыз керек. Ақпаратты бірнеше рет тексеріп, банкке нақтылау сұрақтарымен хабарласыңыз. Сондай-ақ ешқандай жағдайда сіз өзіңіздің жеке деректеріңізді, карта нөмірлері мен кодтарын, құпия сөздері мен SMS деректерін үшінші тұлғаларға бермеуіңіз керек. Цель мошенника – получить ваши персональные данные. Алаяқтардың мақсаты – сіздердің жеке мәліметтеріңізді алу. Банк картасының артында орналасқан карта нөмірі мен ЦВВ кодты біліп алу. Егер сізге банк қызметкері ретінде қоңырау шалып, сіздің атыңызға несие ресімделген десе, сенбеңіз. Бірден әңгімені тоқтатып, банктің сенім телефонына хабарласыңыз. Солтүстік қазақстандықтар көбіне Колеса, Крыша, Оликс және Инстаграм сайттарында алаяқтардың құрбаны болып жатады. Автокөлік, киім, жалға берілетін тұрғын үй, жұмыспен қамту. Қылмыскерлер әр маусымға сай түрлі сценарийлерді қолданады. Биылғы жылдың 7 айында криминалдық полиция қызметкерлері 637 хабарландыруды тексерді. Оның 61-і сайт әкімшілігі арқылы бұғатталған. Жалпы жыл басынан бері облыста интернет алаяқтықтың 300-ден астам фактісі тіркелді. Оның 81-і ашылды. Аяулым Жолмұханова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Петропавлда 12 жасар ер бала суға кетіп мерт болды. Қайғылы жағдай 5 тамыз күні сағат 16:00 шамасында болған. Есіл өзеніне шомылуға барған жасөспірім шомылуға тыйым салынған жерде суға түспек болған. Жасөспірімнің денесін жедел құтқару жасағының қызметшілері судан алып шықты. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Мальчик 2009 года рождения. Облыста жыл басынан өзен көлдерде 19 адам суға кетіп мерт болған. Оның 5-і бала. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары қала тұрғындары мен қонақтарына судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, тыйым салынған жерлерде суға шомылуға болмайтындығын ескертеді. Жыл басынан төтеншеліктер алдын алу мақсатында 3000-нан астам рейдтік іс-шаралар өткізген.
Облыста жыл басынан өзен көлдерде 19 адам суға кетіп, мерт болған. Мұның бесеуі бала. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары қала тұрғындары мен қонақтарына судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, тыйым салынған жерлерде суға шомылуға болмайтындығын ескертеді. Жыл басынан төтеншеліктер алдын алу мақсатында 3000-нан астам рейдтік іс-шаралар өткізген. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде. Теолог мамандар қазіргі эпидемиологиялық ахуалға байланысты халықта вакцинация жайында айтылып жатқан теріс ақпараттарға сенбеуге шақырады. Мамандар тегін беріліп жатқан әлемнің барлық медицина ғалымдары зерттеп тапқан екпені неге алмасқа дейді. Кей тұрғындар интернет арқылы құны бірнеше мың теңге тұратын зерттелгені, зерттелмегені белгісіз дәрі-дәрмектерді сатып алып жатады. Оның қаншалықты пайдасы бар екендігін ешкім білмейді, тек біреудің айтқан сөзі негізінде халатындар бар. Сондықтан теологтар бүгінгі ел жұртты аман сақтап қалу мақсатында егіліп жатқан вакцинаны қойғызу қажет деген пікірде. Құрандағы жаңағы аят, яғни өздеріңді өз қолдарыңмен қауіп-қатерге салмаңдар деген аятқа біз бағынайық. Және те қазақ атамыздың айтқандай, ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол ізде дегенде, яғни бұл тегін келіп біз үшін жасалып жатқан. Және де тек қана ауруханада емес, бүкіл мекемелерде, мынау үлкен жерлерде әдейілеп, бізді ешқайда жүрмесін деп, дайын тұрған нәрседен біз бас тартуымыз, меніңше ойлаймыз, өте дұрыс емес. Алла біздерге шифа берсін, Алла Тағала бізді, халқымызды, ел жұртымызды аман сақтап, дұрыс түсіне білейік, дұрыс қарайлай білейік, және де өзіміздің бізге жанашып отырған азаматтарға рахмет алғысымызды айта отыра, орындап жанұямызды сақтауға сақтайтындай бізге имани жүрек берсін. Бүгінгі айтар хабарымыз осы. Алдағы орай болжамы, алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.